Я думаю, что историю Ильдара многие знают, многие помнят, да, человек, который начал профессиональную карьеру, после чего отправился в места, так скажем, не совсем отдаленные, но вот вернулся, чтобы выиграть титул, ну и сейчас тоже, да, как и Ермек, объявил о завершении карьеры. Рустем Кудайбергенов. Крупным планом нам его показывают. Да, будет греплинг, будет борьба, даже без перчаток. Ребята вышли. 29 лет. Моложе на 10 лет он своего соперника. Выше на 3 сантиметра, но это по большому счету роли не сыграет. Кстати, Ермек должен был на предыдущем турнире побороться с Олжабаем, но Багдос получил профессиональный бой, и мы уже говорили об этом на следующем турнире, который в конце декабря пройдет, будет его бой. Ну а Ермек поборется с Рустемом. Алаш Прайд, лигасының чемпиона, аты аңызға айналған бауырымыз, батырымыз Ермек Тулауов, Қазақстан. Ермек Тулауов, әрине, 39 жастағы ардагер спортшы, спорттық жолын, мансабын аяқтап төлгерген, кейін қайта оралған. Қазір мінекей енді грэплинг. Ережесі бойынша бұл кездесу өтеді. Рүстем Құдайбергенов, 29 жастағы спортшы, оның қарсыласы Ермек Тулауов, қызыл бұрыштан шықты. 39 жаста, енді жеке рекорды 16, жеңіс 8 жеңіс, тең нәтиже жоқ. Рүстем Құдайбергенов, бұл спортшы, 7-ші кездесуін өткізіп жатыр. Я тараздық гладиатор, жекпе-жек клубының өкілі, 4 жеңіс, 2 жеңілісі бар. ММА бойынша спорт шеберіне үміткер. Қазір құлатып алды Ермек Тулауов. Бірінші раундтың алғашқы бір минуты артта қалды. Я, Ермек Тулауов туралы біраз ақпаратты әріптесінде беріп өтті. Бүгін мінекей 25-ші кездесуін өткізгелі жатыр. Өткізіп жатыр. Бастапта кетті. Тарас Топ Тим клубының өкілі Грек-Рим күресі бойынша спорт шебері. Алаш Прайд лигасының чемпионы кезіндегі. Және қазір... Ох, өте жақсы. Құдайбергенов, Рүстем. Қызыл бұрыштан шыққан. Спортшыда қазір өте бір лайықты қарсылығын көрсетіп жатыр. Бірақ Ермек Тулауов. Мүмкіндікті беретін емес. Рүстем Құдайбергеновке қазір өздеріңіз көрдіңіздер, естідіңіздер. Дәлірек айтар болсақ, ох. Олай сұтасып тұрма деп секунданттары. Нұсқау берген. Бірден сол нұсқауға құлағаса кетті. Нәтижесінде жақсы бір әрекетінде жасап үлгерді. Қарсыласын сұлатып түсірді. Жерге. Тулауов. Әрине жас үлкен, әлде қайда үлкен. 10 жас айырмашылық бар. Екі спортшының арасында дегенмен Ермек Тулауов. Әлде қайда ересек болғанмен оның тәжірибесі де молырақ. Талай сындардан шыңдалып өткен, сондықтан байқау керек. Ой, айналдырып үлгерді, өте жақсы. Ермек Тулауов. Енді қай спортшының жанкүйері көп деген сұраққа жауапты табу сәл қиындау олар. Себебі бұл жарыс таразы өтіп жатыр, және екі спортшы да Тараз қаласының тумалары. Екеуі де осы Жамбыл облысының өкілдері.
Әлде қайда танымал. Біраз жылдардан бері өнер көрсетіп келе жатқан Ермек Тұлауовтың жанкүйерлері көбірек болар бәлкім. Үстем Құдайбергеновтың ұмтылысы еді. Керісінше өзі төменде қалып қойды. Қазір өзісінен асыра. Лақтыру әдісін қолдан көрмек. Иә, грек-рим күресінің әдістерін де көріп тұрсыздар. Грек-рим күресінің спорт шебері Ермек Тұлауов. Айналдырады қазір. Ондай да бір әрекеттерін жекпе-жектері барысында бұған дейін көргенбіз талай. Қазір толықтай болмаса да Ермек Тауықтың біраз басымдығымен өтіп жатқандығын айта кетейік. Қанда кеткен екен Рүстем Құдайбергеновтың денесіндегі қанның іздерін байқап қалдық. Және бірінші раунд. Бірінші раунд аяқталуға жақын 30 секунд қалды. Ермек Тұлауов біраз ұпайларды, өте маңызды ұпайларды еншілеп үлгерді. Дәл осы тұрыстағы әрекеттермен бірінші раундты да аяқтап тастадық. Ал дәлі екі бірдей раунд бар. Бұл бүгінгі жарыс күндегі 8-ші кездесу, 9-ші жекпе-жекте өтеді. Тәжікстандық және қазақстандық спортшылар арасында. Қазіргі осы жекпе-жектің бірінші раундында болған қызықты сәттерді тамашаладық. Және екінші раунд. Екінші раунд басталды. Ермек Тұлауов қызыл киімде, қызыл бұрыштан шықты. Қазір мұнда экранда аза қателік орын алған екен. Ал Рүстем Құдайбергенов керісінше көк бұрыштан шықты дағы көк киімде өнер көрсетуде. Ермек Тұлауовтың біраз басымдығы болғандығын айттық бірінші раунд барысында. Қарсыласын біраз сұлатты, айналдырды да өзінен асырата лақтырған. Ал енді ғана ұстасты. Бір минуттай уақыт қазір барлауға көшкен, барлауға кеткен. Дәлірек айтар болсақ, мына бір шабуылды тамашалау кезінде сөзден де шаңылысып қалған жайымыз бар. Ермек Тұлауовтың ұмтылысы кезекті рет. Қарсыласына қарағанда әлдеқайда басым екендігін дәлелдеп жатыр. Ермек Тұлауов 39 жаста. Қамалалар, қамалымзар жасқа жетіпте қалған Ермек Тұлауов. Үрсім Құдайберген қазір сытылып шығып кетудің амалын қарастырып жатыр. Жақсы және қазір буындыруға да
көшуге болады. Қолын тартты да. Иә, қолын қайыстырып қазір тартқылап берілуге де мәжбүрлеуге болады. Осылайша кездесу өз мәресіне жетті. Тамаша. Жеңіс қараңыздар, қандай құрмет, иә, жерлестер. Екеуі де талай бірге тіпті жаттыққанда. Өсім Құдайбергеновтың қазір ғана жеңіліс тапты дегенмен қарсыласын көпке көтеріп қазір ерекше бір құрметін көрсетіп жатыр. Ермек Клауф өзінің 25-ші кездесуінде де қарсыласынан басып түсті. Иә, 16 жеңіс, 8 жеңіліс бар еді бұған дейін. Мінекей 17-ші жеңісі. Иә, мұрыннан қан кеткен екен. Біраз алысты, айқасты. Иә, бейне бір Рүстем Құдайбергенов жеңіске жеткен секілді керемет көңіл күйде тұр. Ал жеңіс Ермек Клауфқа экрандарыңыздың оң жақ бұрышындағы спортшыға бұйырғандығын айта кетейік. Тарас Топтим клубының өкілі, 39 жастағы ардагер спортшымыз, біраз уақытқа спорттан қол үзіп қалып қайта оралған отандасымыз. Алаш Прайт Лигасының чемпионы болған азамат. Бұл жекпе-жектің 14-секундында арқылы жеңіске жеткен Ермек Тлауов. Әдісімен жеңіске жеткен Ермек Тлауов, Тараз, Қазақстан. 39 жастағы тараздық жауынгер бұл кездесудің жеңімпазы атанды. Енді мінекей